8 жыл бойы көп балалы ананың жәрдемақысын алдап алып келген осылай деген Еңбекші Қазақ ауданы Қазақстан ауылының тұрғындары ауылдасымыз жұрттың жәрдемақысын жеп келіпті деп шағымданды. Олардың айтуынша ауыл әкімінің де бұл іске қатысы болуы мүмкін. Ал барлығы маған жала жапты деген ауыл тұрғыны мұны тұрғындар әдейі ұйымдастырды деп ақталды. Даулы мәселеге әріптесім Әлібек Шынтемір барып шындық іздеп қайтты. Әкімдер мен осы қатынды жаңағы нетіп отырған қорғап қоршап отырған адамдардың оны бүткіл халық біліп отыр. Оны бүткіл халық айтып отыр. Бұл жерде поштаның да қылмысы бар, қарап отырсаңшы. Неге ол бөтен адамға біреудің дүниесін береді таш? Бопты, бір рет алды, екі рет алды. Сол ойланбай ма? Бұл неге 8 жыл алады? Ауыл азаматтары шағымданып жатқан ауыл кәсіпкері осы уақытқа дейін осы үйде тұратын 8 баланың анасының жәрдемақысын алып келген дейді. Олардың сөзінше 8 жыл бойы жеке құжатымды рәсімдеп беремін деген мақсатпен сол құйтырқы әрекетін іске асырды деп отыр. Мен оған доверенность бергем. Айтқан мен саған көмектесем, сол пособиемен жасап алам деп саған. Сол доверенность бергем оған. Бірақ басқа пособие мына жерде Шыбұлақта алғанбыз. Қалған пособие неде Қазақстан почтасында алған. Мен ол білмедім сонша жыл. Сол мен доверенность берем, ол өзі ала салады, мен даже білмедім. 8 жыл бойы, 10 жыл даже бойы. Біз 2 жыл доказать еткен жоқпыз. Карточка алған, сол карточкамен не іздемедік. Зардап шеккен Светлананың өзі қазір соттың шешімімен кәсіпкер менен алып келген ақшаның жартысын қайтарып берді деп отыр. Сондықтан бұл істі ары қарай ушықтырмаймын, тек басқа да ауылдастарым бұл кәсіпкерге алданып қалмаса екен дейді. Қазақстан ауылының тұрғындары жергілікті кәсіпкерден зәбір көрдік деп базынасын айтып отыр. Олардың сөзінше, жергілікті жұртқа жер алып беремін деп, жер сипаттырып кетті деп отыр. Оның үстіне олаздай мектептегі мұғалімдерге қала берді оқушыларға да тыным бермейді деп ашуланып отыр. Зәмдәгүлдің бірінші жұмысы емес бұл. Зәмдәгүлдің ол кәсібі. Ол сөйтіп халықтың жаңағы пособиясын жасайтын кезде үйді үйге кіріп тұрып пособияңды бүйтіп жасайым, үйтіп жасайым мен деп елдің документін берсін, бермесін қолынан тартып алу бүгісінің өзінің міндеті. Сөйтіп жаңағы нені қағазды құжаттарды алып болғаннан кейін жаңа пособияның бәрін жасап біткеннен кейін пособияның несін бермей жүреді, біраз уақытқа дейін ақшасын бермей жүреді. Асханаға келгенде мектепте тыныштық жоқ. Себебі ол кісі коридорда оқушыларға айғайлауы мүмкін, жаңағы телефонына түсіреді, завучтарға да барып айғайлап кетуі мүмкін, неге мұғалімдердің КТЖ-сын тексермейсіңдер деп, директорға да кіріп айғайлап кетуі мүмкін. Яғни мен білмеймін, онда бізге директор не керек бұл мектепте, егер ол кісі барлық мектептің ішкі саяси оқу процесіне араласып отса, онда директорлар не керек, бізге завуч не керек. Аталған мәселені сұрамақ болып Жүнісбай Қайыпов атындағы орта мектепке де барған едік. Бірақ директорды жұмыс уақытында орнынан таба алмадық. Оның үстіне орынбасарлар да жарытып жауап бермеді. Комментарий, мына сіздің алдыңыздан біз комментарий бере алмаймыз. Біздің басшы қазір Алтай оқуға кетті. Басшы келеді, рұқсат содан. Ауыл азаматтары кәсіпкерді қадағаламады деп айыптаған округ әкімінен де жауап алып көрдік. Өйткені Арал Темірханов есімді тұрғын кәсіпкер Зәмзәгүл мемлекет иелігіндегі жерге заңсыз құрылыс жүргізбекші деп отыр. Мен мына жерге супермаркет саламын. Сен қалай саласың? Ар жағы мешіт, бер жағы супермаркет. Темірханов ана жерде десятка жұрт тұр. Ар жағы десятка. Бұл жер негізі мемлекеттің балансында ма? Мемлекеттің балансында бұл деген. Ал біз қалай салады оны? Қолынан келіп тұрған мына жақты да мысалы кесіп алды. Бұл жерді алмастан бұрын, сол жерге өтініш берместен бұрын сол халықпен өзі кездескен. Халықпен өзі кездесіп, жаңағы өзінің сол халықтың баласына керек дүниені, жаңағы ойын алаң қайда отырмын ғой, осыны жасап беремін. Мына жерде мынандай жаңағы дүние болады деп, сол халықпен келісіп, кондоминиумға қатысты болғандықтан халықтың келісімін алған бұл. Ал жаланың астында қалдым деген Зәмзәгүл Мамырбаева ешкімнің арын таптап ақшасын алған жоқпын деп отырып, керісінше кәсіп жасап көп балалы отбасыларға көмек бергенін айтады. Сол күннен бастап менің тұратын пәтерім, отын көмірім, азық түлігім барлығы осы күнге дейін тегін болуда. Қазақстан Республикасының азаматы ретінде менің ар ұжданыма нұсқан келтіріп, абыройымды төккен үшін мен келешекте осы азаматтардың заң алдында жауап беруін талап етемін. Неге мен біреудің ақшасын барып сұрауым керек? Неге біреудің қанша ақшасын мен алуым керек? Неге оны мен біліп отыруым керек? Неге ондай тәртіпке ол жол жіберді? Бұл көңілге сыймайтын әңгіме ғой.
Ал жел тұрмаса шөптің басы қимылдамас деп тәпсірлеген жұрт ауыл кәсіпкерінің былығы көп деп қысқа қайырды. Ал судан ақ сүттен тазамын деген кәсіпкер мен көмектескен көп балалы аналар жоғарыдағы сөзімді дәлелдеп бере алады деп отыр. Ал ауыл әкімі аталған фактілер заң жүзінде дәлелденсе, кінәлі тарап тиісті жазасын алады дейді. Әлібек Шынтемір, Сағынтай Мұңайтпасов, Мұратбек Алмасхан, Алматы арнасы.